көркем. Армардақта ғайын, қалдарыңыз қалай? Шүкір етіп, әйтеуір жақсы демалыстарды өткізіп, төрт көзіміз түгел, жұмысқа жіберетіндердің барлығын жіберіп, үйде біздің ұлттық арнадағы тікелей эфирдегі танымның бағдарламасы өмір көркемде отырсыз ба? Егер бәрі солай болса, демек бәрі жақсы, ертең одан да бәрі жақсы болады. Оған сенейік ең бастысы, ал біз мүмкіндігінше сізге пайдалы ақпарат беріп тұруға тырысайық. Бүгін біздің бағдарламамызда не туралы айтамыз? 20 жыл бойы Астанадағы жедел жәрдем көлігін тізгіндеп келе жатқан Байырбек Алдуашевпен бірге студиямызда сұхбат құрамыз. Дисней кейіпкерлерін қазақша сөйлеткен актерлер студиямызда, кішкентай актерлер студиямызда қонақта болады. Режиссер, актер Шахмұрат Ордабаевпен қазақ дубляжы жайлы сұхбат құрамыз. Және жазда жеңіл тағамды көп тұтынған жөн дейді мамандар. Ендеше глютенсіз десерттің жасалу жолын бүгін фудблогер біздің студиямызда көрсетіп береді. Көрейік, бастайық. Өмір көркем. Я құрметті көрермендер, өмір көркем ұжымы қарапайым еңбек адамдарын насихаттауды жалғастырып келеді. Біз үнемі соны, осы бағдарламамыз 180-ге жуық бағдарлама эфирге шығып үлгерген және әрбір эфирімізде өздеріңіз күн сайын куәгер болып жүрсіздер. Халық арасындағы өзіміздің қазақты алға жетелеп жүрген жандар, мүмкіндігінше өмір туралы өз пайымы, көз қарасы бар адамдар үнемі келіп тұрады. Кейінгі кезде өзге бақ өкілдері осы тақырыпты трендке айналдырып жатса, біздің негізгі месседж халық арасындағы мықтыларды осы жерге алып келіп, өз өмірін өзгеге үлгі ету. Жалғастырамыз дәстүрімізді. Бүгінгі біздің қонағымыз Байырбек Алдуашев. Ол Астанадағы жедел жәрдем қызметінде көлік жүргізушісі болып қызмет атқарады. Ол салада 20 жылда еңбек етіп келеді. Ендеше студиямызға шақырайық. Байырбек аға, келіңіз. Байырбек аға, ұялмаңыз. Қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Қош келдіңіз, тірледіңіз. Ұялмаңыз. Жедел жәрдем көліктері деген өте мықты, экстремалды жүрістерді білет, сол сияқты батыл басып кірмейсіз бе студияға қарай? Қалайсыз, бүгін демалыс ба? Демалыс бүгін. Бүгін маусымнан шықтық таңертең. Қалай, жедел жәрдем көлігін басқарып жүргелі қанша жыл болды едіңіз? Енді мынау Астанаға келді бердім, енді 6 жыл болды, 6 жылдан бері Астанада, ел жақтан Мақтарал ауданында. Оңтүстік Қазақстан Түркістан облысында сол жерде 14 жыл басқарған, мына жерде 20 жылда сәл өтін кредит сәл барлық жұмыс өтілім. Мақтаралда жылдамырақ қой енді жүру, Мақтаралда кептеліс жоқ. Ол жақта кептеліс деген өте жоқтың есебі ғой. Мына егер біз мына елордамен салыстырған кезде бұл жерде өте кептеліс деген өте машиналар көп қой, бір үйде бір 2-3 машинадан болса, мысалы әр неде миллион машина өте жүрді. Кептеліс деген біз оғанда үйрендік. Бірінші кезде мен үйренбегенім мұнда кептеліске. Мұндай неде кептелісте қалай айдайын машинаны, қалай уақытысында жетем деп ойлайтынем. Кешігіп жатса өзіңізді кінәлі сезініп ба? Кінәлі сезінесің, кенесің. Егер сен біреуге ол біреме уақытысында көмек көрсет алмасаң, кешігіп барсаң, бірінші кінә осы көлік жүргізісінен ғой. Соны мен ойлайтынем, қалай неғылын сөйтсем, оныңда үйренгесін, оныңда қиыншылығын артта қалдырып, жолдары бар екен, оны жетудің. Негізі бірақ қазір өзім көшеде көп көрем. Жедел жәрдем көлігі келе жатқан кезде көліктер емей ығыса бастайды. Мен өзім көрем. Өзімізде бір рет ығысқан біз. Енді мүмкіндігінше енді. Әлде олай емес пе? Ығысатыны бар, бірақ осы біздің қаланың тұрғындарының басым көпшілігі жолды бізге береді. Жолды береді, ал бірақ бермейтіндер де болады, беретіндер, бірақ басым көпшілігі береді бізге. Кәдімгі ел үшін дейді ғой? Я, бұлай, өзім көргем сондай. Сондайды беріп, бізге тез жетуге мүмкіндік береді. Тез жеткесін бізде, мысалы, ауруға, мысалы, бір үйге барса, мысалы, сауран үште бір деп үйге берсе, ол жерде 20 подъезді бар. Өте қиын да ғой.
орын жоқ қой жерде қоятын. Мысалы, әсіресе түнгі сағат 3-те 4-те осындай үлкен подъезд үйлерге барған кезде, осы жерде тұрғындар өздерінің автокөліктерін сол жерге қойып кетеді ғой. Қойып кеткен кезде өте бір қысылыс, мысалы, 10-шы подъездге жету үшін ортада тұрады ол. Сол жерге барған кезде өте қиналамыз. Бірақ сол подъездге барып көмегімізді көрсетіп алдымыз, алғысымыз, алып жатырмыз. Алғысыңызды алып жатырсыз. Ең бастысы сол ғой, жаныңыз семіріп қалады ма сондай кезде? Қара тер болып оның бәрін сүртіп, иә? Қара тер болып таңертең ауысымнан шыққан кезде, өте шаршап шыққан кезде, сол мен бүгін осынша кісіге көмек бердім ғой, осынша кісіге көмек беріп, бірінші не аурудан жаздым ғой деп, неған кезде арқаңнан бір жүк түскендей болады ғой сол. Сондай жүктерді. Енді осы 20 жылда неше түрлі оқиға болған шығар? Оқиғалар өте көп болады ғой, небір. Еске түсірейік. Мысалы, жедел жәрдемнің өзінің, автокөліктің өзінің сұсы бар. Мысалы, бір кісі үйіне келе жатса, үйінің алдында осы жедел жәрдем машинасы тұрса, бірінші қорқып кетеді ол. Неге тұр бұл деп, неменеге? Сұсы барды негізінде автокөліктің. Ал енді ондай жаман жақтарын айтпай қойдық, енді адамдар жақсы жақтарын айтайық. Мен өзім осы жерде жүрген кезде бір екі рет осы әйелді босандырып алдық. Көліктің ішінде? Көліктің ішінде. Жаным сол. Ондай жағдайлар болып тұрды. Осы елдерде ме? Осы елдерде де. Сіз көлікте келе жатсыз, қалай болды айтып беріңізші? Бір көлікті келе жатып ойбай деп. Есті жатыз, арықта бақырып адыр. Арықта байқа айқайлап адыр. Үлгермей адырмыз. Үлгермей жатыр. Мен ол кезде өте қатты жылдан құн жүресің ғой, не болса шамасы барынша сол неге жеткізейік деп жаңаға. Радомға жеткізейік деп. Перзентханаға жеткізейік деп. Бірақ жет бір кезде фельдшер айтады, болды тоқта, Байырбек тоқта, ағасы тоқта, болды жете алмаймыз. Машин жоқ жерге, ешкім кедергі жасамайтын жерге тоқтаңыз дейді, сол жерге барып тоқтап, сол жерде жаңа басталады, процедуралар жаңаға босанып алатын. Сіз сыртта естіп жүресіз бәріне? Менде көмек көрем осы жерде, ана нелер бар. Өзіңіз көмектесіп босандырып аласыз ғой осы жерде. Неше бала босандырып алдыңыз осы жерде? Екі баланы босандырып алдым. Екі балақай. Қашан болды олар? Осы бір жыл шамасында болды. Бір жылдың шамасында екі бала? Біреуі осы келген жылдардан кейін, мен 17 жылы кетім ғой, 18 жылдары кетеді. Сол кезде болды біреуі. Бүгін қазір енді міне 5-те ол жүгіріп жүр ол балалар. Иә, 5-те жүгіріп жүр. Тамаша. Өзіңіздің неше балаңыз бар? Менде екі қыз бір балам бар. Оларды кім босандырады? Олар жетіп үлгерді ме? Олар да жетіп үлгерді оларда. Оларда Теміртаудан осы мен өзім мамандығым өзі инженер құрылысшы. Осы Теміртауды бітірген. ПТУ-да. Осы ең бізде ең үлкен, біздің институтты бітірген ең үлкен кісі осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Соны бітіріп кеткен біздің институтты. Сол жерден енді бір 3-4 жыл істедік, сол жерде өзім мамандығым бойынша. Кейін ауылға енді әр әке шеше өзінің балаларын ұзаққа жібергісі келмейді ғой. Енді Қарағандыман, ол кезде Қарағандыман Шымкенттің арасы өте ұзақ еді. Ойбай кел, кел деп содан кейін неге қасын, мен ауылға кеткем Мақтарал ауданына. Сондай жағдай болып кетіп қағамын. Сонымен өз жақта енді білесіздер, бізде өте халық деген тығыз орналасқан, халық өте көп, адам көп бізде. Жұмыс деген өте аз. Соған енді барып енді осы бірекшілі сетіктен осы жедел жәрдем несіне кіріп кеттім ғой енді. Көлік жүргізушісі болып. Енді 20 жыл бойы жұмыс істегеніңізге қарағанда өкінбейсіз? Өкінбеймін. Жақсы көресіз бе жұмысыңызды? Иә. Қанша адреналин, денсаулыққа кері әсерін тигізген анық? Иә. Сонда да қой демейсіз? Мен мысалы жұбайым... Бәрін тастап такси жүргізіп кетсе ше, деп ойламайсыз? Такси жүргізген, өзі бір кезде де мен де такси жүргіземін. Ол кезде мен кісілермен сұхбаттасып, өте мен өзім не қылам, дем алам. Әңгімейді. Өткен кеткенде айтып, мынау қалай, мынау қалай деп. Сол кезде мен дем алам өзім немен, жаңағы немен. Кісілермен сөйлескен кезде. Өзі жұба үйге шаршап, үйге келген кезде мен өзі жұбайым, балдарыммен, енді келінмен бірге тұрам ғой енді осы жерде. Бәрі мен күліп қарсы алып, неған кезде немерелерім алдына шыққан кезде шаршаған бар, ұмытылып, қазір ештеңе болмаған деп сөйтіп келемін жүремін. Өзіңіз білесіз, енді жалпы Байырбек аға көп
жастар қазір қаражымыздан қашады. Бәрі телефонмен бір жаңағы бейді. Тетік басып жаңа телефонын бетін сипап отырып ақшат тапсам бір жеге барып, ана жерден бір, мына жерден бір қағы болып кетсем дейді. Бірақ енді миллионер болғысы келеді бәрі, бизнесмен болғысы келеді, бірақ кез келген жақсы бизнестің артында жалдамалы жұмыстағы бәрі бір табыс немесе тәжірибе тұрғанын ешкім түсіне бергісі келмейді. Не дейсіз жастарға осы, еңбек адамы ретінде? Жастар еш жұмыстан, мысалы, жұмыстан қорқау керек қой негізінде. Біз осы біздің қоғам өзі соған неған ғой, барлық ол телефонман не жұмыс істей берсе, мысалы көмірдігін қазады, мысалы машинаны кім жүргізеді, құрылысты кім істейді, монтажды кім істейді, бірақ еш уақытта ол жұмыстан мысалы жастар қорқау керек қой. Мысалы жастарға қазір өте жол ашық, қазір не істеймін десе де қазір барлығы қазір программа көп қойды жастарға деген. Келіп мысалы ауылда жұмыс жоқ болса, астанада өте жұмыс көп, ауылда егер не қылса ауылда да жұмыс көп, ол не қылатын болса адамда ынта жігер керек те мысалы деп ойлаймын. Тұрып тұрған мотивациясыз ғой. Балалар нешеде қазір? Менің балам 89, 90, 97. Арасы жақын екен, иә? Үшіншісі кештеу келіпті. Иә. Елге ғой деймін. Ерге ол, ерке қызым ол да осында. Олар не дейді енді, не жұмыс таңдап отыр? Қазір айтып бересіз бізге, хабарласқан көрмен бар екен, бірінші таңдап алайық. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Мен Байырбек ағаны студиямызда көріп өте қатты қуанып отырмын. Мен де бұл кісілердің еңбегі өте зор. Өзім елордада тұрамын, көшеде келе жатқан кезде кейде көліктердің тіпті жедел жәрдем көлігіне жол бермейтінін көремін да, соған қынжылам. Ондай жағдайлар болып тұрады негізінде. Енді ағамыз айтып отыр ғой ондай сиректе, бірақ дейтіп тұрғанмен де ондай кездеседі. Мен Байырбек ағаның шыдамдылығына, төзімділігіне өте қатты риза болып отырмын. Және де бір айта кетерлігі, адамдарды жедел ауруханаға жеткізген кезде енді бұл кісілер жолдарды басады, автобус жолағымен жүреді, кейде автобуста жол бермей жатады, енді ондай жағдайлар кездеседі ғой. Дейтіп тұрғанмен де енді адамның өміріне жауап беру меніңше өте қиын сияқты. Мен ондай мамандықты игере алмас едім өзім, ер азамат болсам да. Сондықтан да Байырбек аға алғысымды білдіргім келеді. Аман болыңыз. Қараңыз, сілегі айтқандай, жақсы хабарласады жастар. Рахмет. Шынымен де бұл үлкен сабырдың сынағы. Шынымен де сіздің бір маршрутыңыздың өзі барып келу, әсіресе жарайды бардыңыз, жетуін жетіп алдыңыз, кейде емханаға апару керек болады. Біреу үлкен температурамен тұрады, біреу жаңағы аңқылдап сыңқылдап отырады, ауырып отырады, біреуді шұғыл жаңағы операцияға апару керек болып жатады. Сондай кезде міне басу керек деп ойлаймын. Сол кезде сабыр сынаққа түсетін сияқты, иә. Ол кезде ол жаңа температура аман болса олай онша не емес қой. Ал егер мына жүрегі ауырып неған кезде өте, мысалы жол көлік оқиғасы болады ғой. Ол кезде де өте қиын болады, мысалы трассаларда ол кезде де өте қиын болады. Жол көлік оқиғасы, мысалы өрт болады үлкен этажды үйлерде, ол жерде де не болады? Сол кезде де қатты жүріп, сол кезде саған ешкім айтпайды, мысалы мына көшемен жүріп. Сен өзің оптимальный кішкентай қысқа жолды өзің таңдауың керек, қай жерде пробка, қай жерде не деп. Енді шыдамдылық керек қой бәріне де. Мен ойлаймын, қанша рет болды ондай? Көп болады ма сізде? Көп болады ғой ондай масқара. Қала үлкен ғой, қала үлкен болғасы көп болады масқара. Жарайды, ауыр оқиғаларды енді сұрамай ақ қояйын. Енді өзіңіз де еске алғыңыз келмейді екен, мына шаштың бәрі оңайлықпен түспеген сияқты ғой. Аға, айтыңызшы, бірақ кейде балалар ойнап шақырады, иә? Болады. Жаңағы бір еркенен жаңағы жүзішті теріп шақырып жатады деген мысалы оқиғаларды жаңалықтардан естіп жатамыз. Ондай болды ма өзіңізде? Ондай біздің Мақтааралда болған еді. Ал мына Астанада мен ондай нәрсені ойнайтын қала емес дейсіз ғой? Көрген жоқпын ондай нәрсені. Мысалы біз таңертең осы сағат 8-де келеміз ғой осы неге, ауысымға. Ауысымға 8-де келгеннен бастап енді жаңағы біздің жаңағы шақыртулар басталады. Шақыртулар ол бірінен соң бірі, ол кешкі сағат 6-ты машинадан автокөліктен бір ақ түсеміз ғой енді. Өте қиын. Күні бойы отырасыз. Күні бойы отырасың. Оңай емес әрине. Оңай емес әрине. Балалар қандай мамандық таңдап жатыр, жаңа сұрап едім? Менің қызым неде, аспаздық мамандығын таңдады. Қандай тамаша. Ұлым осы қазмедиада осы неде істейді, Қазақстан ұлттық арнасында істейді. Кім ол? Жарайды, сосын? Одан кейін қызым неде істейді. Қызым қазір бала күту демалысында. Не
Бекежанова. Бәр жақсы болсын, бәр дегеніңізге жетіңіз, балалар үмітіңізді ақтасын, жылда стресс аз болсын, лайым жұмысыңыз болмасын, жұмыс аз болсын, жедел жәрдем шапқылай бермесін, еліміздің, ұлтымыздың саулығы болсын. Байырбек ағамыз 20 жылдық жедел жәрдем көлігіндегі тәжірибесі туралы айтып беріп жатыр, құрметті көрермендер. Мүмкіндігінше кейде жұмыс барысында болған қиындықтар, қызықтарды еске алып тұрған сіздің сол мамандыққа деген махаббатыңызды, өзіңіздің бойыңыздағы артықшылықтарыңызды бағалауды арттырады. Сондықтан Байырбек аға бүкіл ел болып мені ұйып тыңдады. Рахмет сізге, ары қарай күш қуат тілейміз. Рахмет. Жұмыс көп болсын, табыс көп болсын, жұмыс аз болсын. Рахмет. Солай, өмір көркем болсын, құрметті көрермендер, аздаған үзіліс, содан кейін өзекті тақырыптардың бірін тағы бірге талқылайық. Хабарымыздар қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Жаз келе жатыр, енді жаз келді, жалпы балалардың барлығы демалысқа шықты, каникул. Мүмкіндігінше ұлттық арна кішкентай көрермендерімізге ең үздік туындыларды, әлем анимация тарихындағы ең мықты, ең сұранысы жоғары туындыларды қазақ тілінде дубляждап ұсынуға жылдағы дәстүр бойынша асық. Бұл жылы да солай, бірақ жыл сайын әрине әрбір Disney-дің, Pixar-дың немесе өзге анимациялық студия туындыларының ерекшелігі бар. Әр жылда оларды әртүрлі дубляж актерлері сомдайды. Жалпы неғұрлым көбірек туынды қазақшаланған сайын, соғұрлым бізге жақсы. Балаларымыз сүйікті кейіпкерлерін қазақша тыңдайды, қазақша еліктейді оларға, олардың қазақша фразаларын үйреніп алып өмірде айтып жүреді. Сондықтан дубляж біздің тіліміздің балаларға жатық болғанына ең бірінші ықпал ететін дүние. Сондықтан біз бүгін осы керемет тақырып дубляжды талқылағымыз келіп отыр. Студиямызға ол үшін дубляж саласында еңбек етіп, оның дамуына үлес қосып жүрген танымал шығармалардың дубляж режиссері, актер Шахмұрат Ордабаев келгелі тұр. Шахмұрат жалғыз келген жоқ, кішкентай жас дубляж актрисалары Айгерім Сағанбаева және Амира Бұрынбаева мен арнай келіп отыр. Қазақ дубляжының қырсыры туралы сұрайық, сөйлесейік. Қайырлы күн, құдай жаным құшаққандар ұзы. Қалай сіздер, қыздар? Бесті кеш, бесті кеш. Келейдарды мама көріп отыр ма? Иә. Қош келдіңіз. Қош көрдік, шақырғаныңызға рахмет. Айгерім. Иә. Мамаң атың? Айжан. Айжан. Салтанат. Мамаң атың? Салтанат. Сен атың? Амира. Амира. Сәлем айтамыз аналарына, қыздарыңыз ұлттық арнада отыр. Анаңыздың аты кім? Анаңыздың аты кім? Анамның аты Отаргүл, мен де анама сәлем айтамын. Отаргүл аты, апамызға сәлем. Балаңызды бүкіл әлем біледі. Жақсы, Айгерім кеңмен жаның отыр шақындап шамалы бір-бірлеріңіз. Кең-кең отырады, кең-кең отырады. Режиссер түсіре алатындай болсын. Айгерім Лейло, я? Лейло и Стич деген мультфильм. Лейло и Стич деген. Өзің айтшы, кімсің? Кімдерді? Лейло и Стич деген, мен Лейло главный героинясы болдым. Сосын мен Бэмбидің достарын болғанмын. Бәрін бәр? Бүкіл достарын сен? Бірнеше достың дыбыстарын. Бірнеше дост. Сосын? Және де мен Фердинанд. Фердинандтың кішкентайын жазғанмын. Фердинанд, мен жақсы көремін бұл мультфильмді. Сосын? Болды? Иә. Осы дауыстардың барлығын, осы кейіпкерлерді қанша уақытта дыбыстадың? 2 сағаттай. Бір серияға, иә? Иә. Қашаннан бері дубляж актрисасы болып жүрсің? Білмеймін. 2021-ден. 1-2 жыл болып қалды, иә? Иә, иә. Ақша табасың? Иә. Мама алып қояды ма бәрін? Иә. Бірдеңе алып береді ме саған, ойыншықтар? Алып бермейді, бірақ киім алып береді. Киім алып береді? Иә. Олай болмай. Анасын естіп отырмыз. Білеміз, есімгіз жақсы. Амира? Мен Аватар 2-нен Туптерей деген қызды. Жабысып отырайық. Туптерей деген қызды дыбыстадым. Кімді, кімді? Туптерей, Аватар 2-де. Джек Салидің кенжесі. Кішкентай қызы. Ең кішкентай қызы. Сосын Вакандадан мен Т'Чалланың. Т'Чалла патшаның кішкентай баласы фильмі соңында ашылады. Үлкен экран. Сосын мен Бэмбиден Феллинді дыбыстадым. Бэмбиден қыза. Сол болды. Солай. Енді сіз кімді сомдадыңыз? Мен енді көбіне әрине отбасылық фильмдерде ең танымал кейіпкерлердің бірі ол. Олаф. Олаф. Олаф қой әйгілі біздің Эльза. Бүкіл әлем мойындаған мультфильм. Эльзадағы Олаф.
кімет, қандай деп сіздер бәрі? Сәбила? Егізінде Самантаға біз оны өзімші өзгерткен ұрын қазақшыға. Сәбила? Жоқ, Сәлима. Сәлима? Мен еш қандай Сәлиманы танымаймын. Мен жатқа білем болмыз. Я, енді бүгін осындай шешімге келдік. Әдетте көп ересек актриса, актерлар шақырамыз. Осы жолы жас бүлдіршіндеріміз, болашақ жұлдыздарымыз. Қазір, дәл қазір әлі де кейбір фильмдер жазылуда. Әйгерім жұмыс үстінде. Лилоның жалғасын жасып жатырмыз екінші бөлімін. Лилу, мен істейші ұзақ. Ұзақ, я үлкен франшиза, танымал кейіпкерлер. Ол өте күрделі. Кеше біраз уақытымыз кетті, ертең тағы біраз уақыт жұмсаймыз. Құдай қаласа аяқтаймыз. Осы балалар күнінің қарсаңында мерекеге орай, оның барлық осы ұлттық арнада көрерменге ұсынылатын болады. Сонда үлкен сый сияпатымыз бар. Тамаша. Негізі, егер режиссерларымызда дайын болса, осы мультфильмдерден үзінділерді қазір көрсетіп шықсақ болады балалардың дыбыстауымен. Дайын болса, дайын болған кезде жақсы мен хабарым беремін. Негізі біз бүгін сіздерге бір осы жерде импровизация жасаймыз дегенде жоспарымыз бар. Болады ғой, иә? Жақсы. Мен енді көрермендерімізге бір жаңалық айта келіп тұр. Русалочка дейді, жаңағы Суперсі деген әйгілі мультфильм. Шыны керек, осы Дисней туындысы қазақша экранға шықса деп қатты күттім. Өйткені менің қызым бар енді кішкентай, біз бүкіл Диснейдің туындыларын жақсы көреміз, күтеміз, бірақ ол қазақша шықпады. Дегенмен орысша бүкіл ТМД аумағында орысша тарап жатқан нұсқасындағы әйгілі Себастьян дыбыстаған қазақстандық біздің отандасымыз Шахмұрат. Яғни бұл халықаралық кәдімгі Диснейдің кастингіне сіз өттіңіз, қалай жеке астайдық? Ол енді негізінде біз қазақша дыбыстағанда да кастингтің сондай қатты айырмашылығы жоқ, анда да мұнда да екеуінде де бекітетін фильмнің негізгі продюсерлері. Бірақ бұл жердегі өзгешелік тіл ерекшелігі, бұл енді қазақшаға өзіміз ғана жауапты, өзіміз меншікті болғандықтан көп нәрсені біз айта аламыз, біз ұсына аламыз. Ал бұл жағдайда енді алғаш рет өзім үшін алғашқы тәжірибем орысша болғандықтан әрине көп талаптар қойылды, басқаша айтылу керек. Қанша дегенмен біздің орыс тілі басқаша, ресейлік орыс тілі басқаша дегендей, ол бір ортақ тілі болу керек, оның мақамы өзілік ортақ болу керек деген сияқты. Сонда бір қиындықтар болды негізінде. Кастинг күрделі болды. Десе де енді бақсынаған әртістердің ішінен мені таңдады. Және бір мен үшін өзім үшін бір керемет қызықты жоба болды. Өте бір сондай ерекше кейіпкер ғой, ән айтады, түрлі эмоциямен сөйлейді. Бірі жаңағы Себастьян Теңіз Шаяны, ал екінші Эрик Ханзада. Екеуі де ән айтады. Маған әсіресе қуаныштысы сол екі кейіпкерлердің әнін айтуы. Сіздің кейіпкерлердің көбісі сондай бір ерекше ол өзім бір табиғатымда жақын шығар деп ойлаймын. Біздің ұлттық арна көрермендері Шахмұратты қандай мультфильм арқылы даусын тани алады? Біз өзімді көрсетіп жіберсек болады қазір. Қандай таптың кішкентай көмекшім? Сынақтан өттің бе? Оларға шамаң жете ме? Әрине, ал маймыл ұрлаушылар, өз обалдарын өздері. Қаншама жерден қаласа да ойлағаны болмайды. Ән айтып жатқан сіз? Ән айтып жатқанда мен бұл осы Қазақстан ұлттық арнасында осыдан екі жылдан астам уақыт бұрын жарық көрген 101 далматинец фильмінің жалғасы. Сондықта көшедегі бұзақ ит, оның үстіне әртіс ит, ән айтатын итті дыбыстайды. Негізінде санап отырсаңыз, ұлттық арнаның қазіргі таңда дыбыстаған фильмдерінің саны 100-ден асып қаншама контент жасалды, әлі де жасалуда. Ол деген кәдімгідей жайғана дыбыстау, жайғана отырып, бір күннің ішінде дыбыстай салатын нәрсе емес. Бұл кәдімгі күрделі форматта синхронды дубляж, ол кәдімгі, былайша айтқанда, халықаралық стандарттарға сай. Технология. Оның бір жағынан осындай болуы, ол мына осы фильмдерді өндіруші, осы фильмдердің иесі Дисней компаниясының талаптары. Талаптары соншалықты күрделі болғандықтан олар жаңағы синхрондықты, тазалықты, жақсы сапаны, жақсы микрофондарды талап ететін болғандықтан, соның арқасында олардың жаңа қай елде болмасын контентті жақсы жасалады. Екен сол қатарда бізде тұрмыз. Жалпы Диснейдің өздерінің пайымдауынша, олардың айтуынша, біз ән айтатын елдердің алғы қатарында тұрғандардың біріміз. Енді өзі қазақ генетикалық код арқылы бізге берілген қасиеттер ғой. Ал қыздар, жалпы осы дыбыстау кезінде қандай қиындықтар бар? Ең қиыны, ең қызығы не нәрсе, Амира, айта қойшы сен? Ең қызығы сол ән айтқанда, өйткені
Мен негізі ән айтуды жақсы көрем. Не, сен қай кейіпкердің әнін айттың? Мен... Маша ғой деймін, иә? Маша, иә, Маша. Маша, Маша мен Аюда. Айтшы. Ән. Қандай ән білесің? Мен оның әндерін білмейді екен. Оның түнде ұйықтайтын. Ана қасқыр. Әлди, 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 әй. Жата қойшы бала қай. Сол, сол. Ұмытып қалдым, иә? Негізі қағаздан оқып айтып тұрасыздар ғой жаттамасын. Иә, бұл шынайылық. Ал қандай қиындықтар болады? Кім айтады? Амира, Айгерім? Кейбір кезде мен кейіпкерім. Кейбір кезде айғайлайды, кейбір кезде мынандай... Лейла ұрысқақ қыз ғой? Ұрысқақ қыз, иә. Күлесе береді оның үстіне. Және де ол кейбір кезде текстерді тез-тез алып кетеді, соны қиын алуға. Тез сөйлейді, онымен үлесу қиын ба? Иә. Лейланың стичингім шақ мұрат? Жоқ, стичинді бастаған театр және кино актері композитор Олжас Шақыпбек. Ол кішкене енді бізде спойлер болып қалды, но десе де, енді ол да бір үлкен кастинг, іріктеу болды, өйткені стичтің дыбысы қызық қой ол кішкене. Аузының бір қалтасы, қуысы бар сияқты, деп сөйлейді. Соны іздеу, табу оңайға түспеді шын айту керек. Сондықтан, иә. Оның үстіне ол қаншалықты, осы біз таңдаған Лиломен қаншалықты әуезді естіледі, соны да ескеру керек, міндетті түрде. Кез келген ер адам дауысы мен қыз баланың дауысын қатар қоя салу ол қателік. Қанша дегенмен сингармония заңдары бар, полифония заңдары бар, бір-бірмен қабысу керек, үндесу керек, сазвучи дейді ғой, әдемі естіле білу керек оның барлығы. Өйткені бір-бірмен келісе бермейтін екі дауыстарда болады. Ол да бір диссонанс туғызады шын айту керек. Сондықтан Лило мен Стичті таңдауда біз әжептәуір экспедиция жасадық. Эксперимент болды, иә? Иә. Ал қыздар, өздерің Дисней мультфильмдерін көресіңдер ме? Жақсы көресің ғой? Иә. Ну, қазір енді қарамаймыз. Неге? Ой, сіздер үлкенсіздер ғой, кешіріңіздер. Ешқайсың көрмейсіңдер ме? Мен кейбір кезде қараймыз енді, кейбір кезде. Қандай мультфильмдерді айтсам? Кино, қазір бәрі кино көріп тұрған Дисней. Моана қараймын. Моананы жақсы көресің. Холодное сердце қараймын. Сосын болды. Қазақшасын көрдіңдер ма? Біреуінің болса кітап тұрады. Қазақшасын көрмедік. Орысша көрдің, иә? Иә. Қазақшасы бар ғой, білесің ба? Мысалы, мұзды өлкенің. Жоқ. Білмей білген жоқсың ба? Білмедік. Қайдан неге білмейсің, сен? Ол 2017-де дыбысталды, алғашқысы. Екіншісі. Біріншісі. Алғашқысы, иә. Екіншісі 2019-да. Иә, мен қызым 2-де еді ол кезде, барып көрдік. Ал сіз қандай кино немесе мультфильмдерді жақсы көресіз? Сол Әйгерім сияқты, Холодное сердце, Моаналарды, сосын. Арика. Сосын? Вот солай. Қазақша көрген жоқсың, білген жоқсың? Мен білген жоқсың. Қазақша өзің дыбыстаған фильмдерімді көрдің бе? Иә. Онысына да рахмет. Өте өкінішті, бірақ шын мәнінде қазақша дыбысталған Диснейдің туындыларының бәрі әдемі. Тіпті кейде қазақша түсінбейтін балалар барып, экран залда отырған куәгер болдым. Мен бүкіл қазақша дубляждалған фильмдердің тұсаукесерінде болдым деп айтсам болады. Иә, иә. Тіпті біреуіне қатыстыңыз. Моланның сіңілісінің дауысын дыбыстаған, иә, сондай тәжірибем болған. Негізі дубляждың өте оңай емес, бір қиын процесс екенін сол кезде көзім жеткен. Мен Моланның сіңілісімін. Жақсы, сол жерде ата-аналарға әсіресе, мысалы, балам қазақша сөйлемейді деген сөздерді естейміз ғой енді. Сол залда кейіпкерлерге елтіп, әсерленіп, кәдімгідей түсініп шыққанын байқауға болады. Яғни қазақша үйретудің қажеті жоқ, ол жалпы өзінің қанында бар нәрсе ғой, түсінеді екен, мен көзім жеткені. Мынандайды көрдім, мынандайды байқадым. Қазақша, қазақ тілін білмейтін бала фильмді қазақ тілінде көріп, одан кейін шығып, фильмнен кейін шығып, сол ойыншықты қолына алған соң сол кейіпкерлер. Сол кейіпкерлердің есімдерін қазақша атап, бір-бірімен қазақша сөйлетеді. Өйткені ана баланың ойында сондай нәрсе қалыптасады. Бұл кейіпкерлер қазақша сөйлесетін кейіпкерлер деген. Ұғым қалыптасады. Ол аватарды қазақ деп ойлап қалдық біз. Мінекей. Оның да бір сиқыры бар. Негізінде аватар, егер ол жағдайда жаңағы жер ғаламшарынан келген тұрғындар болды, басқыншылар болса, аватар ол сол жергілікті тұрғындар ғой. Олар барынша соларға тойтарыс беріп, қарсы шығады. Олардың бойында жаңағы бір жігерлігі, батырлығы бар. Ол
сосын жаңа бір бірімен ер адамның әйел адаммен сөйлесуі баласымен сөйлесуі ол бізге сондай бір жат емес дүние де ұқсас иә тілдің жаңа қазақша аударманың өзі керемет ыңғайлы жата кетеді ана жерге дегенмен осы туындыларды көрермен қайдан көрсе болады қазақшасын бұл енді негізгі жаңағы балалардың да көрмегені негізгі бұл проблемалардың бірі шындап келгенде өйткені көп фильм белгілі бір уақытқа дейін қазақшаға дыбысталып келді бірақ енді ол қашанғы ол жаңағы жеке кәсіпкердің күшімен жүре береді әйтеуір былтыр ол мәдениет және спорт министрлігінің қаржыландыруына ауысты және осы жаңағыны айтылған аватар 1, аватар 2, ваканда жасасын қарақабылан фильмдері сол мемлекеттік ақша қаржыландырып қазақшаға дыбысталған болатын алайда осы жоба жаңа жылдан кейін биыл кішкене тоқтаңқырап қалды бірнеше жоба қалып қойды өзіңіз айтқан су перісі оған дейін құмырсқа адам одан кейін галактика сақшылары туындылары кішкене біз осы керемет келе жатқан дәстүр тоқтап қалды үзіліп қалды десек те болады көп жобадан айырылып қалдық жасауымыз керек еді өйткені мына галактика сақшыларының біріншісі де екіншісі де қазақшаға дыбысталды су перісі де ол да бір заңдылық қаншама музыкалық туынды не көрермен күтті шын айту керек тіпті мен сізге айтайын қаншама танымал эстрада әртістері ниеттеніп хабарласып соның кастингісіне қатысқымыз келеді бала кезден сол әнді тыңдап өскен адам еді қазақшасын жасасақ шіркін деген ой білдірді өкінішке қарай енді ол жүзеге аспады әлі де бұл жоба жалғасын өкінішке қарай таппай жатыр оған көп себеп айтылады осы министрліктің тарапынан бірақ енді шындап келгенде мен ақырғысын білмеймін бірақ байқауымша осы жақындағы соңғы құрылтайда президент қатысқан құрылтайда біздің әріптесіміз азамат сатыбалды осы жобаның қаншалықты жақсы оң нәтижесін бергені туралы айтқан болатын содан бір енді бір үміт біздікі яғни мен түсінгенім бойынша тек үлкен экрандардан көреді болды ол иә бұл енді бұл да негізінде бір қарап отырсаңыз проблема өйткені диснейдің негізгі мына контенттің барлығы өте қымбат авторлық дүние болғандықтан осы қазақстанда тек ұлттық арна ғана бұны сатып алып көрерменге ұсына алады көрсете алады бірақ ол тек эфирге белгіленген уақытта ғана емін еркін ютубқа салу я болмаса бір пиратты сайтқа салу мүмкіндігі жоқ яғни тек эфирде болған кезде көріп үлгеріңіз құрметті көрермендер біздің ұлттық арна үнемі әлеуметтік желі арқылы да барлық жерде жарнамалайды алдын ала кәдімгі бұрында мысалы телебағдарламада белгілеп қоятын еді ғой сағат сегізде мультфильм болады екен деп иә қазір анонс жасап отырады үнемі иә соны көрсеңіз көріп үлгеріп қалыңыз қазақша балаңызға үйретіп қалыңыз болмаса басқа жерде болмайды иә қазақшаның әзірге мүмкіндігі сондай бізге хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен тыңдайық қайырлы күн алло алло сәлеметсіз бе сәлеметсіз бе саламатсыздар ма қайырлы күн қайырлы күн мен мына кішкентай қыздарды көріп қызығып қарап отырмын менде осындай қызым бар жасы 12-де мен жаңағы сізден сұрайын дегенмін келген қонақтан бізге кастингке қатысуға бола ма енді биылдан бастап десек болады күзде негізі қызымның актерлық шеберлігі жақсы сияқты эмоциясы да бәрі керемет дауысында харизма бар иә мен сценарийін айыра алмай соны үйретіп жіберіп қарап тұруға бола ма қалай не істесек болады қалай бастасақ болады сол туралы айтсаңыз тамаша рахмет өте орынды сұрақ бәрі соны сұрайды өте жиі қойылатын сұрақ шындап келгенде енді бар затты бар деп айтады әрине ата ана баланың бойында үнемі таланттарды байқайды ол анаға тән қасиет сол талантты тіпті еселеп түсіндіреді еселеп жаңағы жеткізеді дегендей баланың барлығы жаңағы дарынсыз я болмаса дарынды деп айтуға болмайды менің айтайын дегенім бұл екі біздің актрисамыз өздері дубляж актрисасы бола тұра қателеспесем айгүл иманбаеваның өнер академиясының оқушылары қазіргі таңда олар актер шеберлігі сахна тілі деген сияқты арнайы дисциплиналарды арнайы сабақтарды оқып дәріс үлкен ұстаздардан сабақ алып жүрген балалар оның үстіне мен қателеспесем сен киноға да түстің иә иә қай киноға қаныш қазына қаныш қазына сериалына қатыстың қаныштың сен қызын ойнадың ба ханиса иә ханисаны ойнаған екен көрдіңіз бе бұл енді былайша айтқанда жай ғана әйтеуір кастингке қатыса салып келіп жобаға қатысқан адам емес бұл қыздар көбіне енді үлкен мектептен өткен негізінде әрине кейіпкер іздеуде біз кейіпкер іздегенде көбіне балаларды іздей бастаймыз ғой ашық кастинг жариялау кішкене қиынырақ кәсіби дайындық керек иә кастингтің өзі бір азғантай ғана уақыт беріледі сол кастингке сол азғантай уақыттың ішінде біз ең үздіктерді таңдауымыз керек
ал егер сол екі күннің ішінде ашық кастинг жарияласақ, енді өзіңіз түсінесіз, қанша адам келеді, әрқайсына уақыт арнау керек, ол екі күнде бітетін нәрсе емес. Сондықтан біз көбіне өнер мектептеріне барамыз. Сондықтан кастингке қатыстырам балалар, осындай жобаға қатысқысы келеді деген аналарға айтарым, балаларыңызды өнер мектептеріне, тәжірибелі ұстаздардың қолына бергендеріңіз абзал, сол арқылы біз іздеп табамыз балаларды. Көбінесе бұл жерде енді көрермен дұрыс түсінбей қалмасын, таныс арқылы екен ғой бәрі деп. Шын мәнінде таныс болғанда енді мысалы Шахмұрат режиссер, және оған тез-тез кастингті аяқтау керек. Мысалы, және оған жақсы сәйкес келетін, шаршамайтын баланың қабілетін алдын ала білетін ұстаздан ақыл сұрайды. Сәйкесінше балаларыңызды ұстаздарға топтастырсаңыздар, танысып сізде де болады. Жалпы айтқанда. Өнер мектептері, музыка мектептері, хореография мектептері, олардың плюс-минус беретін жаңағы сабақтары ұқсайды бір-біріне. Ритмика, дауыс ырғағы, жақсы демалу деген сияқты. Сондықтан біз жаңа кейіпкер іздегенде үнемі осылардың барлығын аралап, ұстаздардан сұрап, қандай жаңа жұлдыздарыңыз бар, таныстырыңыз, көрсетіңіз, әкеліңіз деп сондай-сондай жұмыстарды атқарамыз. Сондықтан қатысам десеңіздер, балаларыңызды, ал қыздар болашақта кім боламыз? Қол ұстасып отыр өздері. Екеуі бірге оқиды ғой, деймін. Құрбылар ма? Құрбылар. Сол жаңағы академияда бірге оқиды. Бірінде ажырамайды. Аха, бірге тикток түсіресіңдер ма? Екеуің? Айтқан жаңа осыдан кейін біз тикток түсіреміз. Әзірше шашымыз бұзылмай тұр. Одан болмайды екен ғой. Тикток түсіресіңдер ма екеуің бірге? Иә. Қанша оқырман бар тиктокта? Қанша лайк жинайсыңдар? 35 оқырман. А, жоқ, лайк 146. Вау, менде де солай. Көп, сенде де сондай ма? Байсыңдар ғой, кішкене қалып тұр мұға дейін. Көрермендер, жазыламыз мынандай жұлдызыздарға. Ал болашақта кім боламыз? Актриса. Актриса боласың ба? Әсенше. Менде актриса. Актриса боласың ба? Қандай мама, қандай рөлдерді сомдағыларың келеді? Главный рөлдерді. Мысалы, түсінікті ғой. Мысалы, қандай күшті? Ханшайым, әлде Малефисента сияқты, ха-ха-ха деген. Ханшайым, Малефисента сияқты. О, мында отырғанда, Аврора және Малефисента алдыңызда отыр осылай. Характерді кейіпкерлер қандай қазір. Тамаша, рахмет, енді ұлттық арнаның ұсынатын жақсы-жақсы туындыларын дыбыстаған осындай. Әдетте көпшілік айтып жатады, дубляж, жаңа стереотипті пікірлер бар, дубляж онша емес, дубляж сапасы тек. Біз тағы бір мәрте көз жеткізуге осы қонақтарды шақырған едік. Әлемдік деңгейде тәжірибесі бар, 15 жылдай болып қалған шығар Шахмұрат. Дубляжда жүргеніңізге. Одан сәл азырақ десе де әйтеуір. Кешіріңіз, қартайтып жүргенім үшін. Жоқ. Дубляжды сомдайтын, дыбыстайтын үлкен жаңағы актерлер баланың даусын салмайды. Осындай мына кішкентай балалар өз кейіпкерлерін сомдайды. Бәрі сапалы, бәрі жақсы. Тек бір-ақ рет ұлттық арнада көрсетіледі. Соны көріп үлгеріп қалыңыздар, өйткені сапалы дүниелерді көру міндет. Рахмет сіздерге, сәттілік тілейміз енді. Рахмет. Қыздар қызыл кілемде бірге қауышайық. Әне. Дегендеріңізге жетіңіздер барлықтарыңыз. Аздаған үзіліс ардақтаған, сосын хабарымыз жалғасады. Өмір көркем. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, дәмді бөлігі келді біздің бағдарламамыздың. Қара қолғап аман есен киіп аламыз, және тәп-тәтті әдемі десерт дайындаймыз бүгін. Ол қандай десерт дейсіздер? Ол глютенсіз десерт. Қазір глютенсіз десерттер трендте, әсіресе демалыс маусымы келе жатыр. Артық салмақтан арылу керек деген сияқты, кем дегенде енді жазғы көйлектердің ар жағынан көрінбей тұрған дұрыс. Бір жағынан мүмкіндігінше ағзамызға пайдалы өнімдерді саналы түрде тұтынуымыз қажет. Осы сұранысқа сәйкес пен біз мүмкіндігінше көрермендерінің, оқырмандарының, шашым дұрыстырма өзі, сұранысын қанағаттанып жүрген кондитер, фуд блогер Айдана Елтаеваны шақырып алып тұрмыз. Айдана, рахмет келгеніңізге. Қайырлы күн. Сонымен сіз бізге бүгін глютенсіз десерт дайындап бересіз. Иә, біз бүгін қол жетімді ингредиенттерден және де өте оңай жылдам дайындалатын глютенсіз десерт дайындаймыз. Супер. Не керек бізге? Бізге қажетті заттар өте қарапайым, әркімнің ас үйінде болатын, яғни бізде ірімшік. Ең алдымен ірімшік. Сүзбе. Сүзбе. Неше пайыздық сүзбе? 5-9 пайыздық қолдана берсе болады. Май аз болу керек. Мынау не, қаймақ па? Ол бізде яғни табиғи йогурт. Немесе греческий йогуртта қолданса болады, ең пайдалысы. Қанша грамм? 200 грамм не? 500 грамм сүзбе және де 100 грамм йогурт. Греческий йогурттан қосамыз. Мынау
және де бұл бізде таңқурай. Қалауымша кез келген жемші де қосамыз болады. Және де бұны біз блендермен езіп аламыз. Жақсы, банандар шеберейін бе? Аха, қапқынан ашып берсеңіз. Айдана, жалпы блог жүргізіп жүргеніңізге қанша уақыт болды? Шамалы бір жарым, екі жылдай болды. Екі жылдай болды, бірақ негізі кәсіби өзі кондитерсіз, әлде декретті? Мейірбикесіз. Мамандығым мейірбике. Бірақ қазір декретте өзім кондитерлікпен айналысып жүрмін. Тәттілер тапсырысқа дайындаймын. Тапсырыс көп па қазір? Тапсырыс көп. Қандай қазір көпшіліктің жалпы енді тағамға деген талғам өзгере бастаған дейді, рас па сол? Иә, қазір көбінесе адамдар пайдалы, яғни қанты, құрамда қанты жоқ десерттер тапсырып береді. Көбінесе осы ассортиментке өзімде қосқым келеді қанты жоқ, осы глютенсіз десерттер. Себебі қазір адамдар қанттың зиянын түсіне бастаған. Келісемін өзіңізбен. Банан бір банан жейді ба, екі жеттілікті ба? Біреу жеттілікті. Енді қасық. Кез келген десертке арналған осындай ыдысқа ең алдымен осы жаңағы массамызды қосамыз. Бұл қонақ келген кезде әдемі ұсыну тәсілдері қойынды, иә? Иә. Мен ойлардымнан бәрін бірге езіп қосамыз. Жоқ, оны кезек-кезек, иә. Бұның да ортасына. Түсінікті. Жақсы, мен кесіп шығайын. Таңқурайдың орнына кез келген құлпынай қоссақ та болады. Өзіңіз жақсы көретін өнімдері. Кез келген жемшедектер қоса берсек болады. Бізге хабарласқан көрменіміз әлекен. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирде. Сіз қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Оу, айта қойыңызшы. Сәлеметсіз бе, мен Алматы қаласына хабарласып тұрмын. Тамаша. Теледидардың даусын басып тау керек, сол кезде біз тезірек сөйлесеміз. Менің осы ханымға сұрағым бар еді. Қандай сұрақ қоясыз? Сұрағым, бұл мен үнемі творогымды, мысалы, едетін кезде мен құйу болады, сұйық болмайды, мүлдем сұйық болмайды. Мен сүт қоссамда, менің творогым мүлдем сұйық болмайды ғой, соны неге сұрағым сұрайын деп едім. Қатты қиналып кепсіз, де? Жақсы? Түсінікті құйу қала береді. Неге олай болады екен? Ол ірімшіктің майлығына байланысты біріншіден көбінесе үй ірімшігі сүзбесі негізінде қойу болады. Оң құрамына қаймақ қоссаңыз болады. Сүт қоссам сонда да қойу болып қала береді дейді. Үйдегі сүзбені қолданасыз ба, табиғи? Байланысты мекен көрменіміз біздің? Жоқ, онда емес екен. Жәрет, яғни үйде қолдың сүзбесі қойу болып қала беретін болады. Ол үшін не керек дейсіз? Қаймақ қосамыз, сүт қосамыз. Тамаша, біз бүгін құрметті көрермендер Айдана Елтаевамен бірге глютенсіз жазғы жеңіл десерттерді дайындап жатырмыз. Негізі жалпы жазда өзі торт деген өнімдер онша көп тұтынылмайды, иә? Көбінесе суық мезгілде алады ғой. Иә, ал қазір осы кешкі асқа осындай жеңіл бір десерт кешкі асқа деп айтқаным дұрыс деген білмеймін енді. Бәрібір тәттіге тартып тұратын уақыт болады ғой, көңілге көтеретін нәрсе. Сондықтан Айданадан осындай ұсыныс. Айдана кондитер, декреттік демалыста кондитерлік хоббиге қызығып, осы декреттік демалыстан шықпай қояма деп қорқып тұрым. Сондай сияқты ма? Қалай, өйткені табыс көп болады, әбетте бұндай бақыттарда. Иә, табыс жақсы. 50 мыңнан астам оқырманыңыз бар, яғни демек сұранысқа ие публикацияларыңыз, көбіне көпшілік енді осындай қантсыз, пайдалы тәтті тағамдарды сұрайды. Иә, рецептерін сұрайды үнемі. Тағы оқырмандарыңыздың арасында ең танымал рецепт қандай, айтпаңызшы? Көбінесе оқырмандарыма осы десерттердің рецептері ұнайды, көбінесе сұранысқа ие десерттер. Қант пен де қантсызда мен өзім парақшамда көбінесе қант пен дайындаймын, өйткені қол жетімді дейді.
бірақ та қазір өзіме де осы қантсыз, яғни глютенсіз десерттер өзіме де қызықты, себебі артық салмақ болмайды, денсаулыққа ешқандай зияны жоқ, балаларға да берсе болады, себебі қант балаларға да зиян ғой, 2 жасқа дейін балаларға қант бермеген жөн көбінесе. Түсінікті. Мынау, мынадан, яғни, артық салмақ болмайды, осы. Артық салмақ болмайды, себебі тағамдық құндылығы өте төмен, яғни 100 граммға бізде 70 калория ғана, яғни бұдан артық салмақ болмайды, ауырлық болмайды, жеңіл десерт. Айдана, жалпы медбике кезіңізде қанша айлық алатын едіңіз? Айлық аз болатын негізінде. Айтсаңшы, біреуге 500 мыңда аз, білесіз бе? Жоқ, жоқ, 100 мыңға жетпейтін. 100 мыңға жетпейтін, е? Бала бар, е? Неше бала? 2 бала бар. 2 бала мен 100 мың теңге айлық деген қиындау, е? Иә. Ал қазір кондитердің табысы қанша болып тұр ай сайынғы? Кондитердің, яғни күнделікті, егер де тапсырыс күнделікті қабылдасам, бір айда 500 мың шамалы. Ал бірақ енді... Мен үйде. Пассивті болады ғой, пассивті айлар болады, көп бір тапсырыс түспейтін. Ондай кездерде қанша? Ондай кездерде... Кем дегенде 200-300 бар. 200-300 бар, иә. Бірақ та сұранысқа десерт үнемі ие. Пассивті деген болмайды. Көп сұрайды. Супер ғой, демек сіз балаларға кім қарайды үйде? Балалар бір жағынан жүре береді, сіз мына жағында тамақ пісіре бересіз? 2 балам, біреуі балабақшаға барады, екіншісі жанында. Жаныңызда болады, сіз жаймын деп. Өзіңізге ұнайды бір жағынан? Иә, өзіме ұнайды. Медбике болғаннан гөрі энергетикасы әлдеқайда позитивті. Иә, және де отбасыма көңіл бөле аламын, және де уақытымда, мысалы, шектеулі емес, кез келген уақытта өзім дайындаймын, өткіземін. Түсінікті. Тамаша, дайын болды ғой десерт, иә? Глютенсіз десерт, құрметті көрермендер, дайын болды. Мен қазір дәмін татамын, сценарий бойынша сөзін дәмді деп айтамын. Бірақ менің ойымша қайсысы? Осылай істейміз, а? Иә, менің ойымша автоматты түрде дәмді болатын нәрсе. Шынымен де өте дәмді. Аспасын. Үйреніп алыңыздар, құрметті көрермендер, кешке. Немесе бүгін түскі асқа келген кезде жақындарымыз алдына қоя қоясыз. Есің алдына шықсаңыз, кез келген көкөніс сататын дүкенде бар нәрселер. Иә. Бәрі де дүкенде тұрған нәрселер, қымбат та кетпейтін сияқты бағасы. Айдана Елтаева бүгін өзінің құпиясымен, өзінің рецептісімен бөлісті. Айдана, жалпы кондитерлікті меңгеру үшін блокты бәрібірден 500 мың теңге жете қалған жоқсыз ғой, иә? Оған жету жолы қандай болды? Яғни тәжірибе керек. Біраз уақыт дайындап, қолды үйретіп, клиент жинап. Немесе клиент жинау үшін әртүрлі әлеуметтік желіде белсенді болу керек. Сіз осы кондитерлікті өзіңіз әуесқой ма, әлде оқыдыңыз ба? Мен кондитерлікті мастер-класстан оқығам. Үнемі өзімді сол салада дамытып отырам, мастер-класстардан уақытымды. Сізде бізге мастер-класс беріңіз, жүріңіз, қонақ бәрін дайындап қойдыңыз ғой. Біздің бүгін сарапшымыз болып, әпідемі өзіңіздің жетістік жолыңызбен бөлісіп беріңіздер сізге. Жақсы. Оған дейін біз құрметті көрермендер хабарласқан көрермендерімізді тыңдайық. Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз, құрметті көрермен. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Облысы Қарқаралы ауылынан хабарласып тұрмын. Есімім Жұлдыз болады. Жұлдыз, сәлеметсіз бе? Келіп отырған қонақтарыңыздан сұрайын деген, мен футболгер болғым келеді. Бірақ басқа шектер дейді ғой, мындай оқырмандарым азақты. Қанша оқырманыңыз бар? Қалай жасасам болады? Қанша оқырманыңыз бар, Жұлдыз? 375. 375 деген бір кәдімгі көрермен залы ғой? Иә. 375-тің 10 монетизацияға келсе, сізде 10 тапсырыс бар деген сөз. 10%-ы, яғни 10% ол 37 адам сізге тапсырыс береді деген сөз. Бар деп айтсаңшы, дегенмен тәсілдері туралы Жұлдыздың сұрағы өте орынды негізі көрерменіміздің. Тәсілдері туралы біз қазір айтайын деп отырмыз. Рахмет сұрағыңызға. Жалпы блог жүргізгенде бізде әртүрлі ниша дейді ғой, сол футблог нишасы өте сұранысқа ие. Яғни оқырмандарға футблогерлік өте қызықты, себебі кез келген қыз келіншек асханада жүреді, кез келген тағамның рецептін іздейді. Сол сіз сұранысқа ие тағамдарды, егер де рецептерін салатын болсаңыз, сапалы түсіретін болсаңыз біріншіден, екіншіден үнемі тұрақты жүргізетін болсаңыз. Яғни әлеуметтік желіде бір күн жүргізіп, бір ай жоқ болу деген жоқ, онда үнемі тұрақтылық қажет. Және өте сапалы түсіру керексіз рецепті. Және де сол тұрақтылықпен сапалы жүргізсеңіз, қазір әлеуметтік желі Инстаграмда даму өте оңай, яғни Reels деген площадка бар ғой, сонда өте дамыған оңай, соған күнделікті салып отырсаңыз, оқырман жинайсыз.
ең бастысы мүмкіндігінше көбірек сапалы контент шығару керек, иә? Бас кезінде тұрақтылық және де күніне тіпті 1-2 рилсқа дейін салып отырса, тез жинайды негізі оқырман. Өзіңіздің осы 50 мың оқырманды қанша уақытта жинап алдыңыз? Негізінде бас кезінде енді әлеуметтік желі туралы білімім болған жоқ қой. Бір жыл бойы әртүрлі салада көрдім, әртүрлі нишада көрдім негізінде бас кезінде жүргізіп. Бірақ та өз нишамды тапқаннан кейін оқырман тез жиналды негізі. Жарты жылда жиналды. Жарты жылда 50 мың жинап алдыңыз ба? 8 айда ғой деймін. 8 айда 50 мың оқырманды жинап алдыңыз. Иә. Тамаша ғой. Тамаша жетістік қой. Тағы қандай тәсілдер бар? Мысалы, коллаборация дейміз, жарнама сатып алу, таргет болды ма? Иә, ол енді ақылы, ақылы даму, яғни таргет жарнамасын жүргізуге болады. Сонымен қатар таргет жарнамасын блогерлерге әртүрлі өзіңіздің нишаңызға байланысты, мысалы, фудблогерлерге жарнама беруге болады. Мысалы, бірақ та негізінде тегін қазір продвижение оңай. Жылдам және де. Яғни алгоритмді ұстап, тұрақты түрде дамытып отырсаңыз болды. Алгоритм ұстаса жеткілікті. Ең көп қаралым жинаған видеоңыз қандай? Ең көп қаралым жинаған, шын айтсам есімде жоқ, бірақ та саны... Қандай тәтті ұнап тұр жұрттың бәріне? Тәтті восточный пирог. Аха, шығысы пирогы, сол барлығын ұнап тұр, е, бәліш? Иә, 3 миллион қаралым жинаған. 3 миллион қаралым жинаған. Демек, біздің қазақтың арылары шығыс бәлішін үйренгісі келеді. Иә. Негізі, иә, үшін менде мүмкіндігінше көбірек, қаншалықты көбірек зерттеу жүргізіп, кім нені жақсы көреді, қайта-қайта сала беру керек, әйтеуір сосын табасың дейді. Анализ жасау керек қой. Бір видео саласыз, қарайсыз, қанша қаралым жинайды. Ыстық тамақ жасап көріңіз. Кейбір адамның аудиториясына ыстық тамақ ұнауы мүмкін. Ол әр адамның жинаған аудиториясына да байланысты, сұранысына да байланысты. Зерттей беріңіз дейсіз. Ары қарай не жоспар бар енді? Кофейне ашамыз ба? Аллах қаласа, енді негізі жоспарым сол кофейня немесе кондитерлік цех ашқым келеді, өзім жоспарым. Өзіңізге қандай дедлайн қойып отырсыз? Дедлайн 2-3 ай. 2-3 айда кондитерлік цех немесе кофехана ашамыз. Иә. Деген бізге жетіңіз. Негізі білесіз бе, Айдана, осы жерге келген кезде көпшілік осылай уәде береді. Иә. Сосын уәдесін орындады ма, 2-3 айдан кейін кездесеміз әлі. Жарайды. Сөйлесеміз. Аштыңыз ба, ашқан жоқсыз, орындадыңыз, орындаған жоқсыз деп. Өйткені көпшілік уәдесін береді, орындап тағы келіп жатады. Сол үзінді, осы үзіндіні біз куәгер бүкіл ел көріп отыр, кесіп алып көрсетеміз. Міне, Айдана осылай уәде берген еді. Бұйыртса. Сондықтан бұл елдің алдындағы уәде. Түсінікті, тамаша, рахмет сізге. Менің ойымша біраз аруларды мотивация сыйладыңыз кем деген кезде, және көпшілікке жақсы бір глютенсіз десерттің рецептісін ұсындық. Осындай жақсы жаңалық Айдана Елтаевадан, фудблогер, кондитер. Жазылыңыздар, негізі медбике. Тамаша, рахмет сізге көп-көп, табысыңыз арта берсін. Ардақты ағайын, біздің ұсынатын жақсы жаңалығымыз, қызықты кейіпкерлеріміз аз емес. Күн сайын сағат 12-де өздеріңізді осы студияда күтеміз. Ертең тегін тренингте қауышқанша. Thank you.